сәлеметсіздер ме қазір сіздермен мұнадай кері тригонометриялық функцияларға байланысты теңдеулерді қарастыратын боламыз жалпы бұл есепті шығару үшін ең бірінші біз бұның анықталу облысын тауып алымыз керек яғни x тің квадраты қосылған 3x, қосылған 2-ден 1, бұл қандай болу керек кішіне тең 1 және үлкен немесе тең минус 1 болу керек ал енді біз олай болса бұл анықталу облысы екен қазірше бұны былай жазып қояйық жай ғана өзін ал енді біз теңдіктің екі жағында синус синустап жүретін болсақ біз қандай теңдікке келеміз сонда синус арксинус ол бізде мына тұрған X-тің квадраты қосылған 3X, қосылған 2-ден 1-ді береді ал теңдіктің оң жағында сәйкесінше синус π бөлінген 6 болады екен ал онда X квадрат қосылған үш x қосылған 2-ден 1. бұл тең синус π бөлінген 6 деп отырғанымыз бұл 1-ге тең сонда 2-ден 1 мен 2-ден 1 жойылды мен x квадрат қосылған 3x бұл 0-ге тең екендігі шықты. x-ті жақшың сартына шығар жүрсек, x қосылған 3 0, бұдан бізде x тең 0 және x тең минус 3 деген шықты. Ал енді біз осы 0-ді тек серек, 0-ді апарпымда қойатын болсаңыздар, сіздерде не шығады? 0-дің квадраты қосылған 3 еселенген 0, қосу 2-ден 1. Бұдан бізде 2-ден 1 шығыптыр. Ал 2-ден 1 дегеніміз қандай? Анықталы обысына тиісті демек x тең 0 дегеніміз шешімге кіреді екен. Ал енді келесі минус 3-ті тура осылай орнына қойып тексереміз. Сонда минус 3-тің квадраты қосылған 3 көбейтілген минус 3 қосылған 2-ден 1. Сонда 9, 9-дан 9, 9 ұзайтамыз 0, бұдан да 2-ден 1 деген шықты, ал 2-ден 1 дегеніміз анықталы облысына тиісті. Демек 0-де минус 3-те жауапқа кіреді екен, сондықтан бұл есептің жауабы не болады екен? Сон жазып қойық, жауабы 0 және минус 3 деген сандар екен.